Жақсы, бастайық. Қайырлы кеш, тағы да баршаңызға. Менің есім Еспенбетов Айсел, VK World Limited қауымдастығының қазақ тілінде спикерімін. Бүгін қауымдастықта болып жатқан өзгерістер, жаңалықтар, бағытымыз соны айқындап алайық. Бүгін Алматыда 14-ші шілде сағат 21:00 сәрсенбі күні вебинарымызды бастай берейік. Қош келдіңіздер, қосылып отырыңыздар, әңгімеге қосылып отырыңыздар. Қазір жаз мезгілі, сондықтан да мүмкін әлдебіреудің бизнесі баяулап қалған шығар. Мүмкін кейбіреулер істеп жатқан істеріне, дамуына көңілдер толмай жатқан шығар, соның бәрін қарастырып өтейік. Бүгінгі менің сіздерге ашып кететін тақырыбым, ол бинарлық жобада, ВЭК-ның бинарлық жобасында айрдроп арқылы ай сайын 1000 доллар табысқа шығу. Әрине барлығымыз бұндай мүмкіншілікті жібермеуге тырысамыз, сондықтан да мұқият тыңдап отырыңыздар. Енді эфирге шықпағалы біраз болыпты. Сонда да қазақ тілді серіктестерімізге толыққанды ақпарат беруге тырысып отырамыз. VK World-ты барлықтарыңыз білесіздер. Біздің қауымдастықтың жұмыс жасап жатқанына міне 3-ші жылға кетті. Қарқынды дамып жатқан жоба. Жұмыс жасап жатқан ішінде проектілер бірнешеу, соның ішінде қазір осы қазіргі уақытта әрине біздің көз тігетін жобаларымыз ол бинар жобасы және 10-90 жобасы. Барлықтарыңыз білесіздер, криптовалюта дүниеге келген кезде ол қандай да бір идеямен дүниеге келеді. Біздің идеямыз, біздің түпкі мақсатымыз, ең үлкен мақсатымыз, осы қауымдастыққа келіп отырған мақсатымыз, одан кейін серіктестерге беріп отырған жобалардың мақсаты, осыны естеріңізге сақтап кетіңіздер, серіктестерге ұсынып отырған жобалардың барлығы, бұл жоба бізге қайда бағыт береді, әрине ең үлкен мақсат ол пазл маркетке, пазл маркеттің ашылуына, пазл маркеттің жұмыс жасауына, біздің барлығымыздың пазл маркетте қатысуымызға, серіктестер болып қатысуымызға алып келеді. Сондықтан да осыны естеріңізде мықты сақтаңыздар. Себебі пазл маркет бұл үлкен интернеттегі сауда алаңы болмақшы. Бұл Искандер Шамелевичтің осы VK World-ты ашылған кездегі ең басты мақсаты. Не үшін біз VK монетасын ұстаймыз, не үшін біз Райдо токенін барлық жобалардан жинап, өзімізге жинақтап жатырмыз. Соның барлығы пазл маркет ашылған кезде, оның барлығы қажет болады. Криптовалюталар әлеміне егер келетін болсақ, онда қазір осы монеталарды бақылап отыратын, рейтингін түзеп отыратын, толық ақпарат беріп отыратын агрегатор бар сайт, ол CoinMarketCap, сол жерге қарасаңыздар, ол жерде кәдімгідей толық қанды жұмыс жасап жатқан, криптовалютадан қабары бар, осындай монетаны ұстаймын, осымен болашақта табыс көремін деген серіктестерге 3000-нан артық монета ұсынылады. CoinMarketCap-та VK монетасы да бар. Сондықтан да монеталардың өсуі, өмірде өміршең болуы, серіктестерге қажет болуы, серіктестерге қандай да бір табыс, пайда алып келуі, ол монетаның осы жұмыс жасап отырған проектілерде қандай табыс алып келеді, қандай мүмкіншілік береді, соған қарап бақыласаңыздар болады.
Негізі монеталар дүниеге келген кезде, ең бірінші өмірге келген кезде, ол монетаны дүниеге алып келген, ойлап тапқан, іргетасын қалаушы компанияның адамдар әрине ең бірінші, былайша айтсақ, әдемі сөзбен баунти деген осындай бір кезең береді. Ол кезең Векка-да өтіп кетті, ол 2020 жыл болған толық, оны барлықтарыңыз білесіздер тарихқа үңіліп кетсе. Қазір енді баунти кезеңі өтті, қазір менің айтайын деп отырғаным ол airdrop кезеңі. Airdrop деген ол мына кәдімгі өзіңізге ауадан, аспаннан, жан жақтан келіп жатқан қолыңызға өте оңай, ешқандай қиналмай түсіп жатқан криптовалюта деп санаңыздар. Себебі airdrop-тың негізгі мен сіздерге айтып отырғаным бұл тікелей аудармасы, бірақ та оның түсінігі былай болады. Егер баунти кезеңінде криптовалюта монетасын табу оңай емес, өте оңай болса, ақша былай айтса, еселеп күнде келіп жатса кошелегіңізге, airdrop кезеңінде бұл сәл басқаша болады, бірақ бұл да монетаны табудың оңай кезеңдерінің бірі. Кез келген монета шыққан кезде 21 миллион штук болып келеді. Қаншама миллионы тарқатылып кетті, оны барлықтарыңыз білесіздер, кезең-кезеңге бөлінген, оны қайта-қайта айтып жатудың қажеті жоқ, оны әр вебинарда қадап айтып жатамыз. Осы биыл 2021 жылы ВЕК монетасының эмиссиясы ол аяқталды. Қанша эмиссия бөлінген проектілер бойынша табу, я, оның барлығы аяқталды. Сондықтан да қазір біз осы ВЕК World-тың серіктестері мейлінше Райдо токеніне назар аударып, Райдо токенін алып жатырмыз. Алып жатырмыз, airdrop кезеңінде бұл өте оңай. Қазір бізге ұсынылып отырған қарқынды деп айтып кеттік. Бұны елдің бәрі мойындады, серіктестер мойындады. Қазір бинарға кірмеген серіктес кемде кем шығар. Егер де бинарда, бинар жобасында және 10-90 жобасында әлі де қатыспай, әлі де кабинет ашпай отырған серіктестер болса, онда сіздерге міндетті түрде осы жобаларға қатысып, спонсорларыңыздан шақыратын ссылка, реферальный ссылка алып, осы жобаларға тіркелулеріңізге шақырамын. Не үшін? Себебі бинарды қазір Искандер Шамилевич түгелдей Райдо токеніне жұмыс жасауға аударды. Егер де басында біз ВЕКпен кіріп жатсақ, ВЕК монетасымен, қазір толықтай Райдо токенімен жұмыс жасап тұр. Райдо токенімен депозит аша аласыздар. Содан кейін тапқан табыстарыңыз күнделікті Райдо токенімен беріліп отырады. Одан кейін осы дүйсенбі 12 июль күнгі вебинарында соңғы жаңалықтардан хабардарсыздар деп ойлаймын. Енді Райдо токені бізге еселеп түседі, я? Бинар үнемі жаңартылып жатыр. Бұл жаңартылған, тағы да жаңартылған, бұл енді үшінші рет өзгеріс ендіріп жатыр. Өзгерістердің барлығы тек қана жақсы жағынан жақсартылып жатыр. Серіктестерге көбірек пайыз беріліп жатыр, көбірек бонустар қосылып жатыр, көбірек мүмкіншіліктер ашылып жатыр, тағы да бинарда стейкинг ашылды, сондықтан да монеталарымды, токендарымды қайда ұстаймын, қалай өсіремін деген серіктестерге бұл енді мен айтамын, енді айқара ашылған есік. Сондықтан да құр қалмаңыздар, қапы қалмаңыздар, airdrop кезеңіне қатысыңыздар, міндетті түрде бинарда болсын, 10-90 жобасында болсын кабинет ашып, стейкинге қатысыңыздар. Бинарды негізі білесіздер барлықтарыңыз, бұл өте керемет жоба, керемет жоба болғанда
бұны негізі маркетингтің ең жүйрік жобасының бірі деп санайды. Енді Райдо токенін не үшін жинаймын, ол не үшін маған қажет, оны мен қалай жаратамын, қалай табыс табамын деп, деген сұрақтарыңыз әрине туындауы мүмкін. Сонда мен сіздерді қайттан Puzzle Market-ке алып келейін. Puzzle Market-ке келген кезде ол үлкен сауда алаңы, ол жерде барлық айырбас, барлық сауда ол Райдо токені мен век монетасында болады. Сондықтан Райдо токенін мейлінше көп жинап, осы неше мыңдап жинақтағандарыңыз дұрыс. Себебі ол жерде Puzzle Market-те сырттан келушілер, себебі қауымдастықта қазір қаншама мың адам болсақ, ондаған мың адам болсақ, Puzzle Market ашылған кезде миллиондаған серіктестер болады, одан басқа ол жерде қатысушылар болады, сатушылар болады, өндірушілер болады, сатып алушылар болады. Сол жерде бүкіл сауда, бүкіл алмастыру, бүкіл жарнама беру, оның барлығы Райдо токенімен жүреді. Сондықтан да тағы да мені естіңіздер, Райдо токенін мейлінше көп жинақтаңыздар. Негізі интернеттегі жарнама ол өте қомақты қаржыны талап етеді. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, кез келген пабликті ашсаңыздар, әлеуметтік желіні ашсаңыздар, алдыңыздан кез келген затқа, болмаса қызметке жарнама келіп тұрады. Сіз оны іздемесеңіз де, таргет арқылы қаншама жарнама келеді, көріп отырасыздар, көргіңіз келмесе де көресіздер, иә, сондықтан да интернеттегі жарнама ол миллиардтаған теңгені, миллиардтаған рубльді, миллиардтаған доллардай бюджеттері бар. Әр компания мысалы бюджетін түзген кезде, сол кезде жарнамаға тіпті 50%-ға шейін, мына қазір конкуренция мықты ғой, осы саудада болып, нарықта болып, нарыққа қатысып, өзінің клиенттерін тарту үшін жаңа компаниялар жарнамаға өте көп қаражат жұмсайды, иә, бюджетінің. Сол үшін Puzzle Market-тегі жарнамалар да Райдо токенімен болады, Райдо токенімен жүреді. Сол үшін тағы да айтамын, токенді век монетасын көбірек жинақтап, стейкингке қойып, жинақтағандарыңыз дұрыс, қазір сатып алуға өте жақсы баға, білесіңіздер барлықтарыңыз, иә, биржада қандай баға екенін, жаз уақыты негізі сондай, күзде енді керемет өзгерістер бізді күтіп тұр. Енді осы қазір 2021 жылы біздің серіктестерге келген Airdrop кезеңін қалай пайдаланамын десеңіздер, онда міндетті түрде бинар жобасына көңіл аударыңыздар. Қазір мен сіздерге бір файл көрсетіп кетемін. Бинар жобасында барлықтарыңыз бар деп ойлаймын. Кім бинар жобасында жоқ, бинар жобасына міндетті түрде қатысыңыздар. Кім бинарлық маркетингті білмейді, мына жерде схемасы тұр. Бұл жерде екі жағыңызды, екі қанатыңызды түзесіз. Тек қана екі қанат, оң жақ, сол жақ, одан артық қажеті жоқ. Бірінші келген адамдарыңыз өзіңізге келеді, өзіңіздің астыңызға. Одан кейін келген адамдар ол адамдардың астына түсе береді. Ал сіздің жоғарғы жағыңызда сіздің спонсорыңыз болады, иә, және спонсорыңыздың адамдары. Сосын әрине спонсорыңыздың спонсоры болады. Егер де адам шақыруға болмаса, адам шақырумен айналыспайын десеңіз, онда осы мүмкіншілікті бір айдың ішінде тек қана екі адамға көрсетіп көріңіздер. Мен ойлаймын, егер де тек қана екі адамға көрсетіп, ай сайын екі серіктестік шақырсаңыз, екі серіктесіңіз болса, және де ол кісілеріңіз сіздерді екінші айда сіздің істегеніңізді қайталап,
бір айдың ішінде тек қана екі адам ғана шақырса, онда бинардың ең керемет дамуы осы деп ойлаймын. Әрине, одан да көп шақыра білетін, одан да тез дамы білетін, командасын тез өстіре білетін серіктестер бар, бірақ та сіз өзіңізге тек минимум алыңыз, айна екі адам бинарға қосамын деп осындай міндеттеме алсаңыз, одан кейін осы екі серіктестеріңізге тек қана айна екі-ақ адам шақырып үйретемін десеңіз, бұл бинардың ең керемет, ең тоқтамайтын, ең жүйрік үлгісі деп тануға болады. Енді қараңыздар, мына жерде сізсіз, иә? Бұл жерде тұрған сізсіз, мынау ақ бояумен көрсетілген, бұл сіздің серіктестеріңіз, иә? Бұл кісілерге не қажет? Сіздің артыңыздан бинарға тіркеліп, өздерінің депозитін ашу қажет. Біз қазір орташа көлемдегі депозитті алайық. $100 емес, $1000 емес, $500 депозитті алайық. $500 депозитті жасау қазір өте арзан түседі. Райдоның да, Вектің да бағасы өте қол жетімді. Сондықтан да $500 депозиттерді қарастырайық, иә? Бізге бинар бойынша табыс күнде төленеді. Ол ашылған депозиттердің көлемінен 10%, иә? Кіші көлемнен, болмаса кіші қанатыңыздан, кіші веткаңыздан, кіші жағыңыздан төленеді, иә? На жерде сізде $500 депозит, екі шақырған серіктесіңізде, ол кісілерде де $500 депозит. Бинарлық бонус күнде төленеді. Былай айтайық, сіз тек қана екі адам шақырдыңыз, басқа адам шақырмайсыз. Ол айда шілде айыңызда сіз тек қана 10%-дан $50 табыс көресіз. Келесі айға егер көшсек, я, келесі айда сіздің шақырған серіктестер, ол кісілерде екі адамнан шақырады, одан артық шақырмай-ақ қойсын, я, осыны үйретіңіз, осыны қадағалаңыз, серіктестеріңізді жетектеп жүріңіз, я. Екі адамнан шақырған кезде, онда мына жерде сізде $500-дан, $1000-дан екі қанатыңызда тауар айналым өтеді. $1000-дан кіші көлемінен 10% төленген кезде $100 табыс табасыз. Енді бұл екінші ай болды, иә? Үшінші айға өтейік. Үшінші айда мына екінші деңгейде тұрған 4 кісі тура өзінің шақырған спонсорлары сияқты, сіз сияқты, сізде көмектесіңіз. Екі-екі адамнан шақырса, сізде 4-ші деңгейде 8 адам болады. 8 адам $500-дан депозит ашса, онда $2000-дан тауар айналым өтеді, оны 10%-ға көбейте беріңіз, ол $200. Негізі осы үлгі бойынша, осы кесте бойынша, осы схема бойынша 12 айға егерде санай берсеңіз, онда мынандай кесте шығады. Бинардың кіріс есебі, осы файл маған өте ұнайды, екі адамнан ғана жылжисыз, ай сайын, иә? Ары қарай бұның барлығы уже таза математика. 50 болды, 100 болды, 200, 400, осылай-осылай екі еселене береді. Ең қызығы, ең әдемісі, ең тамашасы ол 7-ші айдан бастапқы табыс. 7-ші айдан бастапқы табыс сізде $3200, ары қарай тағы екі еселене береді. Солай осы 12-ші ай бір жылдың көлемінде осындай табысқа шығуға мүмкіншілік бар. Бұл енді классическая схема дейміз, алтын схема дейміз, иә? Бинар ол 2 би деген сөзден шыққан, 2-2
адамнан осылай бір жыл бойы жылжи берсек, керемет үлкен команда түзуге мүмкіншіліктеріңіз бар. Енді бинарда тағы да айта кетемін, тағы да райдо токенін стейкинге қоюға, бұл жерде стейкинг сізде күн сайын болады, пайызы түсіп тұрады, я? Ол жерде алуға да болады стейкингтен, алмауға да болады, егер алмай бір ай бойы жинақтасаңыз, әп-әжептәуір табыс түседі, токендеріңіз көбейеді. Онда 90 жобасын ешқандай көзден таса қалдырмаңыздар, себебі онда 90 жобасы бұл әдемі, керемет, модульдік жоба, өте тез табыс. Лезде сол минутта адам тіркелген кезде түсетін табыс, я? Сол үшін онда 90 жобасы мен бинар жобасының стейкингінде міндетті түрде болыңыздар, міндетті түрде қатысыңыздар. Осы үлгіні, осы схеманы қолға алып ең оңай жолы, я? Екі-екіден. Одан артық шақырмай қойыңыз. Сізге шақырудың қажеті жоқ. Екі адамыңыз болса, болды. Сол кісілерді екі адам шақырып, бинардың кереметін көрсетуге атсалысыңыздар. Сонда командаңыз 12 айдың ішінде қанша адам болады, оны өздеріңіз санап аласыздар. Я? Енді таза математика дедім ғой. Негізі үнемі. Осы VECA World-та серіктес болғандықтан үнемі вебинарларды айтамыз, менде айтамын, айтып та жүрмін, айта беремін де, міндетті түрде калькулятормен дос болыңыздар. Калькуляторға санасаңыздар, барлық кірістеріңіз, шығыстарыңыз, табыстарыңыз барлығы саналады. Так, мына жерде сұрақ қойып жатыр екен. Так, Гүлстан ханым. Век болмай ма, депозиттер не болады сонда, дейді. Так. Век монетасы әрине болады. Қазір неге, Гүлстан ханым, неге жобаның барлығы райдо токенге жұмыс жасап жатыр? Себебі биылғы жылға осы жоспарланған век монетасының эмиссиясы таусылды, я? Былтыр 5 миллион болған, ол тарқатылды, биыл 3,5 миллион болған, ол да тарқатылып бітті, елдің бәрі векті жинап алды, я? Басқа век монетасы жоқ, сондықтан да осы жылға жоқ. Ендігі жылы эмиссия қайттан басталады, ендігі жылы жобаларда 3 миллион штук тарқатылады, сондықтан да биылғы эмиссия аяқталғандықтан тек қана райдо токенін қазір барлық проект беріп жатыр. Райдо токені өте сондай қымбат токен, бағасын білесіздер, я, қандай екен. Сол үшін сатып алып, тауып, одан кейін стейкинге қойып, көбейтіп үлгеріңіздер. Райдо токені көп, 100 миллион штук шығарылған. Пазл маркетте қолданамыз, пазл маркеттен басқа тағы да. Негізі Искандер Шамелевичтің жобаларын қарап отырсаңыздар, проектілердің барлығы осы қатып қалған жобалар емес, бинардың өзі бірнеше рет өзгерді, өзгергеннің өзінде серіктестерге ыңғайлы қылып, одан кейін тағы да табысы еселеніп табылатын қылып, сондай қылып өзгертіп жатыр. Дүйсенбі күні вебинарды қайттан тыңдаңыздар, я? Болмаса, сол дүйсенбі күнгі вебинар бойынша тағы да алдағы уақытта сол вебинарды аударып, өткізіп кетеміз серіктестерге қазақ тілінде, я? Жаңаланатын файлдарымыз болады, біз үнемі оларды пайдаланамыз жұмыста, я? Сондықтан да бинардың өзгерістерін байқап біліп отырыңыздар. Так, Айгүл ханым сұрақ қойып жатыр. Айна бір рет қана жаңа серіктес тіркеу керек па? Эмиссия деген не, дейді. Айгүл ханым, сіз айна өзіңіз осы айда екі ақ серіктес тіркеңіз. Екі адам кіргізіңіз бинарға, болды.
осы июль айында бізде қауымдастықта не болып жатыр, проектлер қалай жұмыс жасайды, енді технологиясы өте жоғары жоба болғандықтан, оны барлықтарыңыз білесіздер, иә? Кабинеттерге тіркелу, кабинеттің ішінде жұмыс жасау интерфейспен, иә? Одан кейін биржамен жұмыс жасау, кошелектермен жұмыс жасау, соның барлығын серіктестеріңізге бүге шігесіне шейін қалдырмай, барлығын үйреткенге шейін енді біраз уақыт өтеді, білесіздер, иә? Мен мысалы өзім екі айдай осының барлығын үйрендім. Екі ай енді былай қалай айтсам болады, ең бастапқы білім алдым десем болады, иә? Себебі кошелектермен жұмыс жасау, кабинеттермен жұмыс жасау, кабинеттен кабинеттерге аудару, биржадан кіріп шығару, биржада сату, соның бәрін үйрену қажет болды. Бұл әрине техникалық кішкене нені қажет етіп білімді. Осының бәрін үйретсеңіз бір айдың ішінде, келесі айда ол екі кісі август айында дейік, иә, ол кісілер екі адам тіркесін. Екі-екіден тура сіз сияқты. Болды, одан басқа қажеті жоқ. Екінші айда міні қазір тіпті санап кетейік, иә? Бірінші айда сізде екі адам болды, иә? $500 депозит аштыңыздар, $50 табыс таптыңыз, иә? Одан басқа стейкингтен түсіп жатыр, одан кейін күнделікті өзіңіздің депозитіңіз пайыза келіп жатыр, иә? Екінші айда 4 адам командаңызда, иә? Ал ана кісілердің депозиттері жұмыс жасап жатыр бірінші қатардағы. 4 адам болды. Ол кісілер екі-екіден шақырды, 8 болды, 16 болды, 32 болды, 64 болды, иә, 64, одан кейін 128, одан кейін 256, 512, 1024, 2048, 4096. Міне қараңыз, егер де осы үлгімен жұмыс жасап отырсаңыз, екі-екіден, сізде 12 айдың ішінде командаңызда 4096 Даусым естіліп тұр ма? Мен қайта-қайта шығарып жатыр интернет. Бізге қажеті мына схема, қайттан қайталап кетемін соңғы рет, иә? Осы кесте бойынша жылжысаңыздар, онда бір жылда сізді 2-2-ден жылжып 4096 адам осындай табысқа алып келеді. $102400. $102400 бұл өте қомақты сома. Сондықтан да еш нәрсеге қарамай мақсат қойыңыздар, екі-екіден жылжимын, осы үлгі бойынша жұмыс жасаймын деп, ешқандай қиындығы жоқ. Екі адам шақыруды енді әр адам біледі, әр адам көрсете біледі. Осындай мақсатым бар, осындай деген мақсатыма жетем десеңіздер, онда мен ойлаймын, бәрі де мүмкін деп, иә?
Бинардың кереметі осы, негізі маркетингте бұны әлемнің 8 кереметінің бірі дейді, я бинардың осындай бір құпиясы, сиқыры бар. Сұрақтарыңыз болса, тағы да қойып отырыңыздар, қазір мен қарай. Так, лицензия алып тұрамыз ба дейді. Так, лицензия бойынша, так, лицензия бойынша ол өткен вебинарларда айтылып кеткен. Мен қазір бинар туралы емес, осы біздің қазіргі жұмыс жасап тұрған, өте керемет табыс беріп тұрған, өте керемет бізге жеңілдіктер беріп тұрған, токен мен монетаны өте оңай бізге кошелектарымызға құйып тұрған екі жоба туралы айттым. Airdrop кезеңін қазір бастан кешіп отырмыз. Бинармен 10-90 жобасында болыңыздар. 10-90 жобасында ол жерде де стейкингті толтырыңыздар. Бұл жерде бинарда да стейкингті толтырыңыздар. Келесі вебинарларда тағы да жаңартылған бинардың маркетингін қарастырып өтеміз. Сол жерде сұрақтарыңызды дайындап отырыңыздар. Лицензия туралы да бинарды қалай түзіп, ол жерде қандай депозиттер ашылады, сомалары, лицензияның уақыттары, соның барлығын сол жерде айта кетеміз. Келістік па? Қазақ тілінде серіктестерге арналған вебинарларымыз сәрсенбі және жұма күндері өтіп тұрады. Келіңіздер, бізбен бірге болыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, тағы да қандай сұрақтарыңыз бар, осы бүгінгі тақырып бойынша, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, мүмкіншілігінше жауап берем. Егер сұрақтарыңыз жоқ болса, онда мен сіздермен қоштасамын. Сау саламатта болыңыздар, жобаларға өте активно қатысыңыздар. Қазір монета мен токеннің бағасы түсіп кетті деп ешқандай көңіл түсіруге болмайды, себебі бұл валютаның, криптовалютаның өзінің бір қасиеті, волатильность еді, бұл өте керемет нәрсе. Сондықтан да бұрындары ойланып жүрген, жобаға кіре алмай жүрген адамдардың барлығына кіруге мүмкіншілік өте көп, өте зор. Сондықтан да жобаларда болыңыздар. Так, жақсы, барлықтарыңызға қайырлы кеш, сау-саламат болыңыздар, келесі вебинарларда кездескенше.